желіде сұмдық хабарлама тарады. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан ең соңғы және ең шұғыл жаңалықтарды біріншілерден болып білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылып өтіңіз. Видео астына бірден лайк және жазу түймелерін басып қойыңыз. Қолдарыңыз кабатуланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсын жеткіземіз. Ендеше біз бастадық. Ирина Кайратовна тобының мобилографы Астанадағы концерт кезінде көз жұмды. Ирина Кайратовна тобының мобилографы Астанадағы концерт кезінде көз жұмды деп хабарлайды Айқын KZ. Тенгриньюс KZ-те куәгерлердің айтуынша, топ өнер көрсетер алдында көрермендерді диджей қызықтырған. Оның сөйлеген сөзі мобилограф арқылы видеоға түсірілген. Бір кезде жас жігіт құлап қалған. Ол құлап қалды. Бәлкім есін жоғалтты. Құлап бара жатып диджейдің жабдығына басын соқты. Оған адамдар дереу жүгіріп барды. Ақ халат киген адам оларды шығарып жіберді. Содан кейін оны сахнаның артына алып кетті. Диджей ойнауды жалғастырды. 30 минуттан кейін олар құлаған адамның қайтыс болғанын хабарлады. Концерт болмай қалды, дейді куәгерлер. Видеоларымыз кеңінен тарап қажет жерлерге жету үшін видео астына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сау сәлеметте болыңыздар.